Бизде намыс көрөмүз гана. Биз намыс көрөмүз. Сосын көп жигиттер мени жигиттер күлүп айтам да. Ана көкпар бар ғой. Келинди, неси мен өз әйелімді келемді додадаға салғандай салып жерем ғой ортаға, ойлаңызшы. Іштеңе мысалы дайын емес. Біз тойға дайындаламыз ғой негізі. Біз тойға дастарханға кейті бар, құдалығын шығарып салып, қарсы алып тойға, тойханаға дайындаламыз. Оны енді оның қазақта оқуы жоқ оның. Бірақ біз отбасылық өмірге дайындалмаймыз ғой. Қараңызшы. Не жігіттің өзі лайықты деңгейде дайындалмаған? Не анасын дайындамаған? Не әкесін дайындамаған? Басқа туысқандарын айтпай-ақ қояйық. Енді кірісетін кім? Негізі осы үш адам ғой енді. Дайын емес. Ал келдік те әйелді. Додаға салып жердік. Көкпарға салғандай. Содан тек шыда. Бірдеңе қыл енді. Мамның көңілін тап. Бірдеңе қыл сен сабыр ет жүндемеш. Үйте саш, бүйте саш. Кешіре саш. Оны көңілін алмай-ақ қойш деген сияқты. Енді жақсы шыдап беретін әйел болса оған. Ондай әйел қайда деген ғой. Бар ғой. Бірақ өте аз. Енді бұрынғы жаңағы нені елестетеміз, одан кейін барып күндіз ене кешке қарай күйеуі келіп төмпіш дейді оған. Ақылын айтып бітпейтін жаңағы нотациялар оқып, ол шаршаған оның бәріне. Өйткені жігіт шешпейді мәселені. Бұрынғы апаларымыз деп мысал келтіруге бола ма осы? Аллергия ол, кешіріңіз. Аллергия, бірақ келіндерде ол бастаңыз ол әңгімені. Өтпейді ол. Біз анау мысалға мен күліп айтамын, бір инструмент деген түсінік бар ғой, бір болт бар, соған кілтті әкеп бұрайым, бұралмады. Екінші күні қайтадан бұрайым. Сол кілтпен бұрай беремін ғой, бәлен жыл болды, 10 жылдан асты мысалға мен. Әлі сол бір кілтпен бұрақпай жатырмын, бірақ бұралмайды. Бір қызығы үмітімді үзбеймін ғой, бір күні бұрап қалар деген. Түсіндіре алдым ба? Сол сияқты бір әңгімені әйелге айта береміз, ол өтпейді. Яғни біз құралдарды екіге бөліп қарасақ, жұмыс істейді, жұмыс істемейді, жұмыс істемейді ол. Нешті айта бересіз оны? Бір айттыңыз өтпеді, екі айттыңыз қоя салыңыз болды. Неше маған бірдеңені өзгерту керек та.